Мықтылардың күйін шертіп өтермін, заман терек адам соның бұтағы. Мен туғанда достым сенің әкеңнің Абай жайлы жазылыпты кітабы. Менің әкем соны оқып ұзақ түндер отырыпты оңаша. Бір биікпен таныстым деп тамаша шаттаныпты балаша. Ашып тастап аспанын жиып теріп достарымен қастарын, ниетімді құттар деп мына мендей перзентіне сол күні ат қойыпты Мұхтар деп. Көкіректе арман көп, біздің ауыл иттерінің атына келеді ылғи бір басар арлан боп. Бірақ әлі қасқыр алған бірі жоқ, қасқыр тұрмақ қоян алар түрі жоқ. Жеп күлікті төрде отырған бір кісі жұрт шаттығын су сепкендей басыпты. Әлгі адамның әшуәлі күлкісі сонда әкем бесігіме сүйеніп көп тұрыпты көңіліме құлаған. Ұлым, мені таба қылма мынаған, қыран болса кеңістік көп қайғыға деп сеніме жымиыпты жай ғана. Менің тұңғыш кітабым басылғандай, үміт оты алдымнан ашылғандай, шешем байқұс шаттықтан жарылардай, асығыстан кебісін сүйрелектеп, көршілерге жүгірді күйгелектеп. Біраз үнсіз тұрды да ойға барды, үйренбеген әлі де тойға барып, менің тектей елеусіз кітабымды ұлы томның қасына қойды барып, ұлы томның қасына қойды барып. Ұялмаймын өнерге, басқа болам, басқа болсам жанымды жасқам алам. Абай ақын бір басқа, Мұхтар басқай, мен де достым, ендеше басқа болам. Жол іздеймін әлі ешкім бастамаған, өзіме жақ көгілдір аспан аман. Әбділда ақын бір басқа, Сырбай басқай, мен де достым, ендеше басқа болам. Мен де достым, ендеше басқа болам. Қысқаша.